Саламатсыздар ма, дәріс тыңдаушылар, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы білім беру ұйымдарында ғылыми зерттеулерді ақпараттандыру әдістері деп аталады. Және дәрісте біз келесі негізгі сұрақтарға тоқталып өтеміз. Ол ғылыми және әдістемелік зерттеулерді ақпараттандыру, білім беру ұйымдарында ғылыми зерттеулерді ақпараттандыру әдістері. Педагогикалық зерттеулерде ақпараттық технологияны қолдану ақпараттық жоспар бойынша өте баяу дамуда. Ол әлі де болса терең зерттеуді қажет етеді. Педагогикалық ғылымның дамуы жинақтаған теориялық практикалық тәжірибенің нәтижесінде, яғни ғылыми зерттеу үдерісінде жүзеге асырылады. Кушнердің әдісі бойынша шартты түрде педагогикалық зерттеулердің логикасын құрылымдаудың ол 5 кезеңін атап өтеді. Бірінші кезең – білім мен фактілерді жинақтау деп аталады, зерттеу проблемасы мен тақырыбын таңдау. Оның өзектілігін жасалу кезеңдерін негіздеу, зерттеу аумағы бойынша жеткен ғылыми жетістіктердің теориясы мен тарихымен танысу, оқу орындары мен тәжірибелі педагогтардың практикалық тәжірибелерімен танысу, және зерттеудің мақсатын, мәтінін, санын, пәнін анықтау. Егер сіздер мектеп кезінде арнайы пәндер бойынша жобаға қатысқан болсаңыздар, бірінші кезеңді сіздер орындадыңыздар. Жобаны бастамас, ғылыми зерттеу жұмысын орындамас бұрын, жобаны бастамас бұрын, оған дейін сіздер дерек көздерімен танысып, зерттеу жұмыстарын іздестіріп қарап, осыған дейін осы тақырып төңірегінде кім жұмыс жасады, қандай мәселелер қаралды, не бар деген сияқты шолулар жасалады. Осы кезеңде біз ақпараттық технологиялардың қолдануының бірнеше мүмкіндіктерін көреміз. Бірінші ол әдебиеттерді іздестіру үшін, яғни жоғарғы оқу орнының кітапханасын, электронды кітапхананы пайдалануға болады. Сонымен қатар әртүрлі браузерлерді пайдалану арқылы біз әдебиеттерді іздестіріп қарастырамыз. Мысалы, жастар ғылыми форумында қарым-қатынас және зерттеушілердің арасында пікір алысу үшін мүмкіндік беретін мынадай сайттарға өту арқылы қазір өздеріңіз білесіздер, мына зерттеу саласы бойынша бірнеше форум, бірнеше жаңағы чаттар бар, иә, ортақтастырылған. Осы жерде орта пікір айтып өздеріңіздің ойларыңызбен, ғылыми зерттеу жұмыстарыңызбен бөлісуге болады. Екінші, әдебиеттермен жұмыс істеген кезде ол библиография құрастыру. Зерттелетін мәселені байланысты жұмыс істеу үшін тартып алған тізімдерді құрастыру көзі. Яғни сіз қандай әдебиеттерге тоқтадыңыздар, реттілігімен сол жазған мәтінге сәйкестендіре отырып библиографияны құрастыру. Мазмұндама жасау, негізгі жұмыстың мазмұндамасы, конспектілер жасаулар, аннотация, кітаптар мен мақалаларға берілген қысқаша анықтама. Мысалы, біз кез келген кітап болсын, оқулық болсын, оқу құралы болсын, аннотациясын қарап аламыз, иә, не туралы, не берілген, қандай мәселе қарастырылады дегендей қысқаша сипаттама оқып алуымызға болады. Және дәйектеме келтірулер. Әдеби деректерден сөзбе сөз жазуы, нақты және цифрлық мәліметтер. Мысалы, мынадай шындығы дерек көздерде былай келтірілді деп, сол әдебиетке сілтеме беріп, бетін көрсетіп, кәдімгі дәйектеме келтіріп кетесіз. Үшінші, электрондық сөздіктердің мәтіндерінің автоматты аудармасы, мәліметтерді сақтау және жинақтаулары, яғни әртүрлі жинақтайтын таспаларды қолдану, зерттеу үрдісін жоспарлау үшін Microsoft Outlook басқару жүйесін пайдалануға болады. Сол жерге жазып, біз арнайы белгілеп қоюымызға болады есте сақтау үшін. Және білікті мамандармен әңгіме құру. Мысалы, негізгі тақырыпты алдыңыз ба, сол тақырып төңірегінде бірінші қолданған зерттеу жұмысын жасаған, жоба жасаған, осы тақырыпта зерттеу жасаған мамандар болса, солармен пікірлесу, сөйлесу, ақылдасу. Әдістеменің таңдау бастапқы тұжырымдамада тірек теориялар, идеялар, жағдайлар, зерттеудің болжамының құрастыруы, яғни
болжам дегеніміз ол гипотезасын құрастыру, зерттеу әдістерін таңдау және зерттеу әдістемесін өңдеу. Үшінші кезең тәжірибе эксперименталды жұмыс деп аталады, яғни дәлелденетін зерттеудің болжамын құрастыру, теориялық конструкция, ұйым және айталатын тәжірибені өткізу, ұйым және дәлелдейтін тәжірибені өткізу, зерттеудің болжамын тексеру, қалыптастыратын тәжірибені өткізу, ақырғы тексеру және зерттеу нәтижесінің тұжырымдамасы. Келесі зерттеу кезеңі. Зерттеудің осы кезеңінде қолданылады бірнеше әдістер, оның ішінде бірінші эмпирикалық әдістер, педагогикалық тәжірибе, бақылау, өздігінен бақылау, әңгіме, интервью түрінде өтеді. Социологиялық әдістер, сауалнама, сұрақ жүргізу, социометрия әдісін пайдалану, тестеу, сарапшылық баға. Математикалық әдістер ол тіркеу, рамк беру, шәкілдеу, реттелу, пішіндеу, диагностика және болжау. Программалық құралдарға тоқталатын болсақ, бұл жерде графиканы көшірмесі, дыбыс үшін неше түрлі фото аппараттар, видеокамералар, микрофондар, сонымен бірге тиісті программалық құралдар қолданылады, өздеріңіз көріп отырсыздар. Схемалар, сызбалар, иә, үшінші бағдарлама, тағы да басқа сызба жасау үшін қазіргі кезде интеллект карта, MindMap программасын, MindMap сервисінің мүмкіндіктерінде қазіргі соңғы кезде қолданып жүр. Төртінші кезең педагогикалық зерттеудің нәтижелерін талдау және рәсімделуі. Бұл жерде қорытынды шешімдер, практикалық ұсыныстардың дәлелдеуі, ғылыми баяндама, бап, оқу әдістемелік оқу құралдары, монография, кітап шығарады кейбіреулер, зерттеу тақырыбы бойынша плакат, диафильмдер, кинофильмдер, презентация дайындауға болады. Бесінші кезең зерттеу нәтижелердегі насихаттау және енгізу. Яғни кафедра, кеңестер, семинарлар, ғылыми практикалық конференция, симпозиумдер, тағы да басқаларда сөз сөйлеу, баяндама жасау, конференция қатысу, тәжірибемен бөлісу, жаппай педагогикалық мәліметтер құралындағы жариялаулар, интернетке жариялау жасау. Жалпы орта білім беру жүйесінде әрекет түрлерін ажырамас бір түрі ереже бойынша оқу мекемелерінде оқытушылар мен қызметкерлерге жүктелетін ғылыми және әдістемелік зерттеу. Ереже бойынша мұндай зерттеулер оқушыларды оқытудың жаңа әдістері мен құралдарын жасауға, жастармен бірге тәрбиелік жұмысты ұйымдастырудың жаңа жолдарын іздеуге бағытталады. Сонымен қатар бүгінгі дәрісімізге сәйкес бекіту сұрақтары беріліп отыр. Осы бекіту сұрақтарына жауап бересіздер және осы аптадағы сөз тапсырмаларын орындаймыз. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.